1983 жылы Қызылорда облысы Шиелі ауданына түрмеге келген. Осы рудникте 2006 жылы жұмысқа кіріп, лаборант дозиметрист болып жұмысқа кірдім. Содан бері біраз қызмет атқардым. Одан кейін қазір техник дозиметрист болып жұмыс істеп жатырмын. Отбасылы адаммын. 4 балам бар. 2 ұл, 2 қызым бар. Әкем осы салада жұмыс істеген, інілерім де жұмыс істейді қазір. Қызылордада Қорқыт ата университетінде бітіріп, қазақтан бұрын тұрушы цехына 2006 жылы лаборант дозиметрист жұмысқа кірдім. Біраз жыл жұмыс істеп, жұмыс атқарып, техник дозиметрист болып, қазір жұмыс істеп жатырмын. Мен компанияға деп хабарласында жүріп, әкемнің осы тауар жүйесінде жұмыс істеп жүргеніне қызығып, әкемнің жолын қуып, жұмыс атқарып жатырмын осы жақта техник дозиметрист болып. Әкем қазір зейнетте. Техник дозиметрист мамандығы өзіме ұнайды. Бұл мамандықтың ерекшелігі адамдардың қауіпсіздігін сақтау. Менің өмірімдегі ұстаным салауатты өмір салтын ұстану және адал қызмет етіп адамдардың қауіпсіздігін сақтау.